Биыл Алматының Алатау ауданындағы көппалалы 11 жанұя баспаналы болды. Одан бөлек 44 ана гранттарға ие болып, өз кәсіптерін ашқан. Бұл туралы Алатау аудандық бақытты отбасы орталығының қорытынды жиында белгілі болды. Сондай-ақ басқосуда биыл іске асқан өзге де игі істердің нәтижесі айтылып, келесі жылға жоспар құрылды. Айта кетсек, Алатау аудандық бақытты отбасы орталығының 12 мыңға жуық азаматшасы тіркелген екен. 44 әйел 5 миллионға дейін гранттарын алды, қайтарымсыз грант алып, өздерін кәсіптерін бастады. Оның үстінде бізде осы бүкіл әйелдерді, кәсіпкер әйелдерді, ауданның кәсіпкер әйелдерін жинап, ассоциация аштық, анадан қасиет деген.